Бәрімізге кейде несиені алуға немесе қарызға кіруге тура келеді. Қарыз алу оңай, бірақ одан құтылу қиын. Дегенмен үміт үзбеңіз, америкалық қаржыгер Рэй Далио кеңестеріне сүйеніп, қарыздан тез шығуға болады. Міне, қысқаша жоспар. Бірінші қадам. Қарыздың себебін анықтаңыз. Негізгі екі себеп бар: табыстың аздығы немесе шығынды бақыламау. Қайсысы сізге қатысты екенін түсініп, түпкі мәселені жойыңыз. Екінші қадам. Қарыздарды пайыздық мөлшерлемесіне қарай реттеңіз. Ең жоғары пайызды қарызды бірінші жабыңыз. Барлық қарыздарыңызды тізімдеп жазыңыз. Кімге, қанша пайыздық мөлшерлеме, айлық төлем. Үшінші қадам. Бір қарызға көбірек төлеңіз. Минималды төлеммен шектелмей, біреуін тезірек жабуға күш салыңыз. Бірі жабылса, сол соманы келесісіне бағыттаңыз. Төртінші қадам. Қарыз төлеуді басты шығынға айналдырыңыз. Ақша түскен бойда алдымен қарызды жабыңыз. Бесінші қадам. Қосымша табыс көздерін іздеңіз. Артық заттарды сатыңыз, салықтық жеңілдіктерді пайдаланыңыз, қажет болса қосымша жұмыс табыңыз. Алтыншы қадам. Ай сайын төлей алатын ең жоғары соманы анықтаңыз. Шығынды қысқартыңыз, отбасыңызбен бірге үнемдеңіз. Жетінші қадам. Күтпеген табысты толықтай қарызға бағыттаңыз. Сыйақы, бонус, мұра бәрі қарызды азайтуға жұмсалсын. Сегізінші қадам. Мотивацияңызды сақтаңыз. Жабылған қарыздарды белгілеп, жетістігіңізді көріп отырыңыз. Қарыздан құтылу қаржылық еркіндікке апарар жол.